Bir kını khan nökerlerini ertip serüenge attanıptı. Ерікен ханға ермек келіп, қасына жиреншені шақырып алып, сампылдап әңгімені соғып келеді. Күн жүлде болса керек. Бір адырдан аса бергенде, ханның алдынан жел қоған бір түп қамбақ домалап, ұшып бара жатады. «Уа, жиренші! Анау қамбақ қайдан келеді? Қайда барады? Сұрап келші!» Жиренші шауып ала жөнеледі. Жетіп барып, қамбақты қамшымен ұрып тоқтатып, біраз бөгелетте аздан кейін қоя беріп, ханға қайтып келеді. Жел қоған қамбақ бөгелсін бе, домалай жөнелді. «Уа, жиренше, сөйлестің бе? Не айтты қамбақ? Қайдан келеді екен? Қайда барады екен телегеленіп, а?» «Сөйлестім, тақсыр. Сөгіп салды өзімді. Ал, айтқан бақтың не дегенін?» «Тақсыр, соны сұрап не қыласыз? Желдің өтінен шықтым, ығына қарай ығып барам. Желге ұшам, сайға қонам, оны несін сұрайсын? Білмешмедіңдер? Ұшарымды жел білет, қонарымды сай білет. Осын сұрата жіберген хан ақмақ па, сұрай келген сен ақмақ па?» деді де қамбақ ұша жөнелді тақсыр. Хан ұялғаннан еш нәрсе дей алмай қалыпты.